сәлеметсіздер ме? Сіздермен оқу өндіріс шебері Сәрсебаева Балжан Бақытбекқызы. Бүгінгі мастер-классымыздың тақырыбы қуырылған тауық төсі жалбыз тұздығында. Бұл тағамды дайындауға қажетті шикізаттар, яғни негізгі тағамға бізде тауық төс еті қажет болады, және де оны шала тұздықтау үшін бізге қажет зәйтүн майы, тмин, кориандр, тұз, бұрыш және де лайм цедрасы қажет болады. Гарнир ретінде бізге брокколи орам жапырағы, болгар бұрышы және де черри қызанағы. Тұздығымызға бізге қажет, яғни қышқыл тұздық бізде чатный тұздығы. Бұл тұздыққа бізге қажет болады жалбыз, кинза, халапеньо бұрышы, лайм сығындысы, сарымсақ, имбир және де йогурт. Тауық төс етін шала тұздықтау үшін бізге бірінші тұздық қажет болады, сол тұздығымызды дайындап аламыз. Бізге ол үшін қажет болады кориандр, тмин, қара бұрыш, тұз және де лаймның цедрасы қажет болады. Оны үккіштен өткізіп аламыз. Мінекей үккіштен өткізіп алдық. Енді осының үстіне зәйтүн майын құйып, жақсылап араластырамыз. Мінекей біздің тұздығымыз дайын болды. Енді келесі кезекте тауық төс етін ортасынан жақсылап екіге бөліп аламыз. Бірдей болатындай. Осы етті енді жаңағы дайындаған тұздығымызбен тұздықтаймыз. Мінекей біз кесіп алдық. Енді осыны тұздығымызбен тауығымызды шала тұздықтаймыз. Екі жақ бетінен жақсылап жағып. Бұл дайындаған тұздығымыз біздің етімізге ерекше иіс пен дәм келтіреді, яғни лаймның цедрасы. Мінекей біз тауық етін жақсылап тұздықтап алдық. Енді осыны біраз уақытқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Сүбеден жартылай фабрикатымыз маринадталғанша сіздермен ары қарай біз гарнир дайындайтын боламыз. Гарнирге бізде қажет брокколи орам жапырағы, болгар бұрышы және помидор черри. Біз брокколи орам жапырағын гүлдерінен бөліп алып, қайнап тұрған суда 1-2 минут көлемінде қайнатып аламыз. Брокколи орам жапырағын дайындап алдық. Енді келесі кезекте болгар бұрышын дайындайтын боламыз. Ол үшін болгар бұрышын механикалық аспаздық өңдеуден өткіземіз. Жарамсыз бөліктерінен тазалап аламыз. Ары қарай. Міне болгар бұрышын қазіргі заманауи талапқа сай үлкен кесекті формамен турап аламыз. Жапырағымызды қайнап тұрған тұзды суға салып 1-2 минут көлемінде қайнатып пісіріп аламыз. Ұзақ уақыт қайнатуға болмайды, өйткені орам жапырағымыз езіліп кетеді. Қайнауына жеткен орам жапырағымызды сүзіп аламыз. Және де үстінен суық су құйып жібереміз. Орам жапырағымыздың түсі қою түсін сақтау үшін міндетті түрде суық сумен үстінен құю керек. Келесі кезекте біз сіздермен тұздық дайындайтын боламыз. Тұздығымызға қажетті шикізаттарымызды технологиялық картаға сәйкес өлшеп алдық. Яғни бізге қажет болады имбир, сарымсақ, халапеньо бұрышы, жалбыз, кинза және де лайм сығындысы. Шикізаттарымыздың үстінен лайм сығындысын сығып, ары қарай блендер арқылы бір келкі массаға болғанша жақсылап еземіз. Шикізаттарымыз бір келкі масса болған кезде үстінен йогуртымызды салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Бұл тұздықты дайындау барысында барлық шикізаттарымыз бір келкі массаға айналуы қажет.
жақсылап араластырамыз. Мінекей біздің тұздығымыз дайын. Енді тұздық салғышқа құйып, салқындату үшін тоңазытқышқа жібереміз. Біздің жартылай өніміміз маринадталып дайын болды. Енді барлық өнімдерімізді жылулық өңдеуден өткіземіз. Қызып тұрған табаға зәйтүн майын құйып, үстіне жартылай өнімімізді салып, қуыруды бастаймыз. Тауық сүбесін екі жақ бетін 5-5 минут көлемінде жақсылап қызарған қабық пайда болғанша қуырып аламыз. Екі бетін аудара отырып, тауық еті дайын болғанша келесі кезекте біз қатарынан жаңағы көкөністерімізді қуыруды бастаймыз. Яғни қызып тұрған табада зәйтүн майын құйып, көкөністерімізді қуырамыз. Болгар бұрышын, қызанағымызды және брокколи орым жапырағын салып, үстінен тұзды сеуіп, жақсылап араластырып, қуыру деңгейіне жеткіземіз. Көкөністеріміз жабысып қалмас үшін, түбі күймес үшін жақсылап араластырып тұру керек. Мінекей біздің өнімдеріміз жылулық өңдеуден өтті. Ендігі кезекте тағамымызды ұсынуға дайындаймыз. Негізгі тамағымызды бөліктерге бөліп, алдын ала жылытылған тарелкаға салып ұсынамыз. Бір үлесте негізгі тағам мөлшері 125 граммды құрайды. Негізгі тағамымыздың жанына дайындап алған көкөністерімізді орналастырамыз. Гарнирдің мөлшері бір үлесте 150 граммды құрайды. Гарнирді орналастырғаннан кейін алдын ала дайындалған қышқыл жалбызды тұздығымызды негізгі өнімнің бетіне құйып, және де ары қарай жалбыз жапырақтармен безендіріп ұсынамыз. Құрметті әріптестер, бүгінгі біздің сіздермен жасаған өніміміз, тағамымыз 03 кәсіби модуль құзыреттілігіне жатады. Өндірістік сабақтарда дайындауға ұсынамын. Астарыңыз дәмді болсын.